Алдағы уақытта дәрі-дәрмектің бағасы 27%-ке өсуі мүмкін. Бұған инфляция, мемлекеттік реттеу, тауарларды таңбалау, GPP стандартын енгізу ықпал етеді. Соның салдарынан шағын дәріханалар жабылып, препараттар қымбаттап, кейбірі шетелден әкелінбей қалады. Фармкомпаниялар денсаулық сақтау министрлігінің өкілдерімен кездесу кезінде осындай мәлімдеме жасады. Толық ақпаратты Бағыт Бағам айдарынан біле аласыздар. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Ұлттық статистика бюросының мәліметтеріне сәйкес, биыл жаңа тұрғын үйлер 17,3%-ға, қолданыстағы пәтерлер 26,9%-ға қымбаттады. Ал қараша айында жасалған мәмілелер санына келсек, бір айда пәтерлерді қайта сату бағасы 1%-ға. Жаңа тұрғын үйді сату 1,2%-ға өсті. Өңірлер бойынша жаңа үйлер Ақтөбе, Семей және Ақтауда айтарлықтай қымбаттады. Талдықорған, Ақтау, Семей, Ақтөбе мен Астанада қайталама нарықтағы баға 40%-дан аса өскен. Қазір бізбен байланыста жылжымайтын мүлік бойынша сарапшы Мадина Болатхан қызы. Тұрғын үй бағасының қымбаттауына не түрткі болды? Мұны маманнан сұрайық. Үйдің қымбаттауына бірнеше себеп бар. Біріншіден әрине, құрылыс материалдарының қымбаттауы. Одан бөлек, қазір өздеріңіз білетін 7-20-25 бағдарламасының лимит аяқталады, сол үшін барлық халық осы тиімді бағдарламамен тез үй алып қалсақ дейді. Құрылыс компанияларының барлығы тездетіп құжаттарын дайындап, осы бағдарламамен үйлерін сатып жүруге тырысуда. Бір жағынан сұраныста көп. Сонымен қатар жаңа бағдарламалар шықты ғой, мысалы региондарда Ақтөбе жастары, Алматы облыс жастары, міне Абай жастары болайын деп жатыр. Талдықорғанда, Қостанайда осығанға дейінгі болмаған ипотекалық бағдарламалардың шығуы да нарықта пәтерге, үйге сұраныстың көптігінен қымбатшылыққа әкеп отыр. Қазан айымен салыстырғанда, қарашада Алматыда жаңа үйлердің бағасы 0,5% арзандаған. Мұндай көрсеткіш соңғы 4 жылда алғаш рет тіркелді. Ал Астанада керісінше 3,2%-ға қымбаттады. Жалпы елімізде қайталама нарықтағы үйлер жаңасымен салыстырғанда қымбатырақ. Жаңа жылдан бастап туристерге арнайы салық енгізілмек. Алайда еш уайымдаудың қажеті жоқ. Себебі бұл қазақстандықтарға қатысты емес. Тек шетелдік туристерге арналған. Бет-такс салығы шетелдік қонақ үйге орналасқан жағдайда салынады. Алдағы жылы ол 5% мөлшерінде белгіленбек. Бірақ сала өкілдері мен сарапшылар жаңа алым туристер ағынын азайтады деп есептейді. Ендеше олардың пікірін білейік. Бізбен байланыста Алматы өңірлік кәсіпкерлер палатасы жобаларды сүйемелдеу бөлімінің бастығы Нұрхан Мұратұлы. Қазіргі таңда бөлмелердің орташа құны 25-30 мың теңге деп алатын болса, бұл шетелдіктер үшін құнның тәулігіне 2 мың теңгеге дейін өсуіне әкеледі. Бұл тұрғыда жалғыз ауыртпалы бизнеске түседі. Ол бұл ақшаны жинап, оны бухгалтерісінен өткізіп, есеп беруі керек. Бұл айтарлықтай жұмыс. Сонымен қатар бұл процесс әлі де цифрланған жоқ. Бизнесмендер бәрін қолмен жасауға мәжбүр болады. Сол себептен мүлде тиімді емес. Алматыға келушілер саны бойынша рекордтар жаңарды. Биыл 3-ші 90-да шаһар қонақ үйлері 514 мың адамға қызмет көрсетті. Бұл бір жыл бұрынғыдан 1,5 есе көп. Айта кетейік, сұраныс өскен сайын бағаты қымбаттады. Қазір Алматыда қонақ үйдегі бір жатын орынның орташа құны 16 мың теңге болса, бұл бір жыл бұрынғыдан шамамен 30%-ға жоғары. Алдағы уақытта дәрі-дәрмектің бағасы 27%-ға өсуі мүмкін. Бұған инфляция, мемлекеттік реттеу, тауарларды таңбалау, GPP стандартын енгізу ықпал етуде. Осы өзгерістердің салдарынан кішігірім дәріханалар жабылып, препараттар бағасы өсіп, кейбір шетелден әкелінбей де қалады. Фармкомпаниялар денсаулық сақтау министрлігінің өкілдерімен кездесу кезінде осындай мәлімдеме жасады. Айта кетейік, 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап қазақстандық дәріханалар халықаралық GPP талаптарын енгізуі қажет. Бұл өзгеріс 2018 жылы қабылдану керек еді. Алайда ол кезде дәрі нарығының өкілдері кейінге шегеруді сұраған. Қазақстан мен Литва арасындағы тауар айналымы артып, 2022 жылғы қаңтар 42-те 500 миллион долларды құрады. Бұл 2021 жылғы ұқсас кезеңмен салыстырғанда 2 есе жоғары. Қазақстаннан Литваға негізінен экспорттық тауарлар: шикі мұнай, күкірт, балық еті. Ал Литвадан Қазақстанға полиэфир, эпоксидті шайырлар, металл конструкциялары жеткізіледі. IDC компаниясының болжамынша 2022 жылы әлемдік дербес компьютерлер нарығы 12,8%-ға қысқарады. Сұраныстың төмендеуіне инфляцияның жоғарылауы, пандемиядан кейін экономиканың құлдырауы әсер еткен. Сонымен қатар Қытайдағы локдаун әсерінен бөлшектерді жеткізудің кешігуі мен геосаяси жағдай да алдағы жылдары дербес компьютерлер мен планшеттерге сұранысты азайтады.
Айта кетейік, компьютер өндірісі бойынша әлемді Қытай мен Ақш көш бастап тұр. Бұл тізімде Германия, Нидерланды, Оңтүстік Корея да бар. Сонымен қатар Қазақстанда компьютер шығарады. 2020 жылдың қаңтарында елімізде 538 цифрлы техника өндірілген. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.